Сәлем, құрметті көрермен, бүгінгі сабағымда көргеніме сіздерде өте қуаныштымын. Бүгінгі біздің сабағымызда жаңа тарам, unit number 5, our health. Our health дегеніміз бұл жерде біздің денсаулығымыз. Бұмен байланыстырып тұрған, яғни оның ішіндегі тақырып activities in and out of school. Мектептің ішіндегі мен сырттағы белсенділік. Енді exercise number 1, бұл жердегі тыңдалым берілген. Тыңдалымды тыңдап, біз бұл жердегі берілген кестенің ішіндегі пән сөздерді орын-орнына қоюымыз керек. Бұл жерде қарап тұрсаңыздар, астында physical education дегенде PE дегеніміз мінекей қысқартылған сөз, яғни дене шынықтыру деген сөзіміз. Яғни information екінші жанында тұр, information and communication technology. Бұл жердегі ақпарат пен байланыс технологиясы дейді. Яғни бұл жерде IT деген мағынаны білдіреді, компьютермен байланысты, иә. Окей, exercise number 1, бұл жерде біз не істейміз? Алдымен берілген сөздерді, кестенің ішіндегі сөздерді аударамыз. PE, мұны жауаптарымен жазғам. Біріншісінде PE, ICT, Math, Chess, Art, Science, Geography and Drama. PE дегеніміз дене шынықтыру. ICT дегеніміз жаңа айттым ғой, ақпараттық және байланыс технология, яғни бұл жерде информатика деп алсақ та болады. Біздің тілімізде информатика деген болады, IT немесе шетелде бұл басқаша, осыған ұқсамаумен, бірақ информатика емес, басқа бір IT саласы деп бір басқаша беру мүмкін. Окей, үшінші бізде Math дегеніміз математика, Chess болады, шахмат, Art сурет, бейнелеу өнері, Science ғылым, Geography география және Drama актерлық шебер. Осындай пәндер болады екен. Окей, next exercise number 2. Екінші тапсырмада бұл жерде 57-ші бетте test your knowledge деген квиз берілген екен. Соған қарап біз мына жерде мінекей қараңыздар. Бұл жерде біз таңдап алуымыз керек екен нұсқаларын. Нұсқаларын таңдап алуымыз керек. Бұл жерде енді қараңыздар, мен нұсқасын бәрін алдын ала бәрін жауабын жазып қойғанмын. Біріншісінде team sports are good way of getting exercise. Which sport is the most popular in British schools? Бұл жерде, яғни біздің жауабымыз A нұсқасы болады, футбол. Біріккен жаңағы спорт командасындағы жаңағы жаттығу болады. Ол жаттығудың бірі қайсы мектептерде, британдық мектептерде өте жаңағы популярны атақты спорттың түрі қандай дейді, яғни ол футбол екен. A нұсқасы футбол. Окей, екінші бұл жерде бізде the recommended maximum time you should spend on a computer before taking a break дегенімізде бұл жерде жауабы B нұсқасы 60 минут болады. Окей, үшінші бізде exercising your brain is good for you. 4 people can make 8 chairs in 2 days. How many chairs can 2 people make in 1 day? Бұл жерде бізде A нұсқасы 2 болады. Жалпы жауаптары мінекей 4-те A нұсқасы, 5-те C, 6-та C, 7-де C, 8-де бізде B нұсқасы болады екен. Жауаптарын бірден айтып жаздым. Окей, бұл қаншасыншы тапсырма еді? Бізде екінші тапсырма еді. Үшінші тапсырмамызға келеміз кезекте. Үшінші тапсырмамызда бұл жерде мына көк сөздері берілген. Practice, test, homework, class, exam and match деген. Мінекей осы көк сөздерді біз пайдаланып, тиісті сөздерді табуымыз керек екен. Other words, exercise number 1. Бұл жерде мына бірінші тапсырмада берілген кестенің ішіндегі сөздерді тиістісін сәйкестендіріп табуымыз керек екен. Бұл жерде мінекей мен жазғаным жауабы тұр. Мінекей біріншісінде dance, basketball, music, chess, football, practice болады. Екіншімізде бізде math, science, history, geography, French, music, ICT, test. Яғни тестқа қайсысы келеді, осыған кіреді. Practice дегеніміз тәжірибе деген сөз. Окей, үшіншісінде math, homeworkқа science, history, geography, French, music, ICT, art and homework осылар кіреді. Төртіншімізде бізде IT классқа
PE, drama, math, science, history, geography, French, dance, art, music, class. Мінекей осылар болады. Бесінші бізде exam болып тұр. Geography exam, math, science, history, geography, French, music, ICT, art, music and ICT exam. Соңында бізде футбол матчқа basketball match. Мінекей осылар сәйкес кеп тұр екен. Окей, төртінші тапсырмада бұл жерде де тыңдалым берілген. Тыңдалымда бұл жерде сөздері айтып кетеді, соны біз мұқият тыңдап түртіп алып жазып жауабын білуіміз керек. Жауабы бұл жерде тыңдасаңыздар, мұқият тыңдасаңыздар өзі айтып кетеді, оны өте оңай. Біріншісіне drama, екіншісіне test, үшінші math, the fourth science, the fifth practice, and the sixth matches, and the seventh trains болады. Ал бұның жауабы their favorite day is Saturday. Ол дегеніміз олардың сүйікті күні ол сенбі күн болып табылады. Окей, келесі тапсырма бізде, бесінші тапсырма бізде. Бұл жерде бесінші тапсырмада бұл жерде берілген мынау кілт сөздерін берген. Осы кілт сөздері бізде қандай сөздермен тағы ұйқастырып жазсақ болады деген сөз болып келеді. Exercise number 4, яғни төртінші тапсырмаға қарап біз осы кілт сөздерін табуымыз керек екен. Бірінші тапсырмада біздерде once a day дегеніміз once a week, twice a month, twice a week, 3 times a week, 3 times a month, at 5 o'clock, at 2 o'clock, every Tuesday, every Monday, on Friday mornings, on Wednesday afternoons, in the afternoon and in the morning. Мінекей осылар болады. Окей, осымен сабағымыз аяқталды. Құрметті көрермендер, келесі сабақта өткізіп алмас үшін міндетті түрде арнама жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі сабақта көріскенше сау болыңыздар.